Алдымен еңбек етті, талап ет, ақшам қайда деп ауыз ашқанша алдымен жаңалық аш. Бүгін Астанадағы Еуразия ұлттық университетінде өткен жиында еліміздің білім және ғылым министрі Бақытжан Жұмағұлов ғалымдарға осылай деді. Қазақстанда қазір 412 ғылыми ұйым бар. Ондағы қызметкерлердің саны 18 мыңнан асады. Жалпы ғылымды қаржыландыру жыл сайын өсіп келеді. Мәселен, биылға 49,7 миллиард теңге қарастырылған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 61%-ға артық. Ал 2014 жылы бұл салаға жалпы ішкі өнім көрсеткішінің 1%-ын бөлу жоспарланып отыр. Қазақстанның әсіресе біздің ғылыми зерттеу институттарға, біздің жаңа университеттерге, біздің ғалымдарға, біздің студенттерге бұның үлкен пайдасы болады деген сенімдеміз. Енді біздің ғалымдарымыз әлемдегі қай келген жаңағы мақаланы өзі алып, өзі оқып, өзінің мақаласын жіберуге жағдай тудырылып отыр.